Окуучулар сарайында орноскан номери 58-чи участкесинде де таңдан бери абыр сабыр адамдар толастар эмес. Байкасаңыздар, дауыс берүүчүлөр сактык шараларын эскерген, баарында бетперде. Жалпы бул участкеде 3040 адам тиркелген экен. Түскө дейин шамамен 300-ден астам адам келип, өз таңдауларын жасаган. Олардын ичинде мемлекет башчысы Касым-Жомарт Токаев да бар. Протоколда сақтық шараларды қатан қадағланды. Қасым-Жомарт Тоқаев өз таңдауын жасап дауыс бергеннен кейін журналистердің сұрақтарына жауап беруге асықты. Пандемияға байланысты президентті көбіне онлайн көріп жүрген тілшілер қауымы да бетпе-бет кездесуді сағынып қалғандай. Көңіл күйім көтеріңкі, халқымыз белсенді түрде дауыс беріп жатыр. Жалпы белсенділік өте жоғары, сондықтан сайлау мен айтқанымдай әділ болады, жақсы өтеді деп мен ойлаймын. Жалпы біз Қазақстанымыз болашағы үшін, еліміздің дамуы үшін дауыс беріп жатырмыз. Сондықтан парламентте былай жалпы айтқанда еліміздің болашағы туралы, еліміздің халқымыздың тағдыры туралы кең ауқымды пікірталас болу керек. Сол себепті мемлекет басшысы бұл сайлаудан кейін парламентте бірнеше партияның өкілдері болатынына сенім білдірді. Ал құрамы жаңарған мәжілісті саяси науқаннан кейін бірден маңызды міндет күтіп тұр. Қасым-Жомарт Тоқаев жуық арада фракциялардың жетекшілерімен жүздесіп, премьер-министр мен үкімет мүшелеріне кандидаттарды талқыламақ. Өткені заң бойынша енді үкімет отставкаға кетуі тиіс. Тағы маңызды мәселе парламенттің негізгі міндеті сапалы түрде заңдарды қабылдау. Қазақстан үшін сапалы заңнама жүйесі керек. Бұл елімізде де, халқымызда да үлкен-үлкен жәрдем болады. Сапалы заңдарды болмаса, кемшіліктер көп болады біздің елімізде. Сондықтан бәріміз осы мүмкіндікті пайдаланып, дауыс беруіміз керек. Сондай қаңтардың 15-ші күні президент парламентте сөз сөйлеп, кейін ұлттық кеңестің отырысы өтетінін мәлімдеді. Онда жаңа саяси реформалар пакеті жариялануы тиіс. Демек, санаулы күннен соң елдің саяси өмірі қыза түспек. Брифингте Америкадағы ахуал да сөз болды. Журналистер Капитолийдегі бүлікке қатысты президенттің пікірін сұрап білді. Қасым-Жомарт Тоқаев ақштың сайланған президенті Джо Байденнің ұстанымын қолдайтынын жеткізіп, оқиғаға заңсыздық пен экстремизм деген баға берді. Сондай қос елдің қатынасына сыза түспейтінен үміттенгенін жеткізді. Ал қазақ халқын демократия жолынан тайынбауға шақырды. Бүгін еліміз үшін, халқымыз үшін өте ерекше күн, себебі сайлау деген кез келген елдің өміріндегі өте маңызды оқиға. Біз бәріміз ұлт болып, халық болып бүгін дауыс беріп жатырмыз. Бұл сайлау біздің халқымыздың одан әрі дамуына үлкен серпін береді деп мен ойлаймын. Жалпы парламентке неғұрлым көп партия кірсе, біздің еліміздің болашағы үшін соғұрлым жақсы болады деп мен үміттенемін. Президент саяси науқанның әділ өтуі үшін әр үміткерге тең мүмкіндік берілгенін атап өтті. Ал халық алдында азаматтық парызын орындап, өз таңдауын жасау міндеті тұр. Альбина Ашым, Мақсат Тастембеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.